Бұл жерде енді жалпы қарапайым халық, қарапайым ата-ана дейік, бірінші білім бағдарламаларындағы, оқу бағдарламаларындағы алаш зиялыларының еңбегін таныса алады. Бірақ одан ары қарай көп білімімізді кеңейтем, оларды терең білем, оны мен үлкен жұмысымда пайдаланам, қызметімде пайдаланамын десе, әрине, олардың көп томдықтарын қарау керек. Мысалы, Ахмет Байтұрсынның 5 томдығы бар, Жүсіпбек Аймауытұлының 5 томдығы бар. Бұйырса, одан да көп шығайын деп жатыр. 12 томдығын дайын деп жатырмыз. Әлихан Бөкейханның 15 томы бар деген секілді. Басқа да зиялылардың бұны көп оқу, олардың әсіресе қызмет адамдарының, мемлекеттік қызметте жүрген, білім саласында жүрген азаматтардың өзінің білімін, білігін жетілдіруге көп әсер етеді. Көп деректер сабылады. Осымен ғасыр бұрындағы одан да ары 120 одан да алдындағы 122 100 жыл бұрынғы нәрселерді салыстыра алады. Сонымен бірге төңкерістің алды артындағы оқиғаларды салыстыра алады. Бұл уақыт тарих айналып тұрады. Қайта айналып келеді. Сондықтан да бұл салыстыруға жақсы. Ал одан кейін айтатын нәрсе жалпы мәдениетті адам, өзін мәдениет санайтын адам ол өзінің тұлғаларын білу керек. Біз сол үлкен Абайдан кейінгі ірі тұлғалар алаш зиялылары деп есептейміз. Олардың еңбегі біздің ұлтымызды жаңа деңгейге, сапалы деңгейге, еуропалық бағыттағы білім ғылым деңгейіне алып келген солардың еңбектері болғаннан кейін оны міндетті түрде оқу, міндетті түрде қайталау сол арқылы қарапайым ата-ана ретінде де, маман ретінде де өз білігін көтере алады. Соның бір өлшемі сияқты болып тұр бүгінгі күні. Зиялылықтың өлшемі, білімділіктің өлшемі, біліктіліктің өлшемі деп айтыламыз. Біріншіден Ахмет Байтұрсыновтың енді алфавиті ол төте жазу, араб негізді жазу. Біз енді ол жазу әрине бір мұрамыз ретінде өмір сүре береді, бірақ біз ол жазуға қайта алмаймыз. Өкінішке қарай дейміз ба, уақыттың, тарихтың шындығы сондай. Ал енді біз үшін маңызды не? Біз үшін маңызды нәрсе Ахмет Байтұрсыновтың қағидаттары, принциптерін меңгеру. Соны бүгінгі тілімізге, тіл ғылымына алып келу, тіл біліміне алып келу. Оған ғалымдарымыз пейілді, мүдделі осы уақытта жұмыс жасалып жатыр. Неге латиница, латын қарпі созылып жатыр? Бұл белгілі деңгейде қазіргі сын қатерлерге байланысты. Айналамызда, көршілеріміздегі жағдайлар, басқа да жағдайлар. Содан кейін мына ғалымдардың да кейбір мәселеде бір ауыздылығы, бір пікірлігі қажет еді. Бұл жерде мынау ақпараттық технологиялар маманы мен ғалымдардың арасында сәл пікір ойдың сәйкеспейтін дүниелер шығып жатыр. Бұл IT мамандары, бұл техникалық мамандар деуге болады. Ал тіл білімінің саласының мамандар бұл тілді жанды организм ретінде, жанды құбылыс ретінде байқайтындар. Сондықтан осы жерде бір бұл ахаң заманда болашақта осындай тіл техникаға бағынады деген жоқ қой. Қайта техника тілге бағыну керек. Технология тілге бағыну керек. Міне осы дүние жүріп жатыр. Бұл жалпы бізде ғана емес, жалпы әлем бойынша осындай дүниелер жүріп жатыр. Технология мен ақыл ойдың жанды нәрселердің арасындағы бір текетірес дей аламыз ба? Сондай жанды нәрселерді бейнелеу. Кезінде Затаевич мысалы қазақтың мың әнін жазды дедіңіз ғой. Сонда мың әнін жазған кезде Жүсіпбек Аймауытовтың жазатыны бар. Затаевич қазақтың табиғи ән күйінің қара қыртысын теріс айналдырып бара жатыр дейді. Сонда көрдіңіз бе? Ана нотаға түсірудің өзі де табиғи нәрсені бұзады деп тұр. Міне, нәзік деген нәрсе. Олар табиғи қабылдайды ғой, мысалы бұрынғы біздің ата бабаларымыз нота білген жоқ. Бірақ ол тек қана ондай табиғи нәрсемен жүрейін десеңіз, жаңа заман технологияның заманы. Міне осындай бір қызық дүниелер шығады. Бұл батырлар деген нәрсе, бұл мифтен, аңыздан шындыққа айналатын, аңыздан бүгінгі өмірімізге әсер ететін бір рухани құбылыс сияқты нәрсе. Сондықтан бұл жерде біз шарттылық қажет. Шарттылық, бірақ ол шарттылықта белгілі дәрежеде ғалымдардың сараптауы керек. Сол дәуірдің киімі, сол дәуірдің басқа да мынау қару жарақтарының түрлері, детальдар, осының бәрі де ол маңызды. Бірақ бір тоқтамға тоқтауымыз керек. Жаңағы бір батырдың әршесі түрі, әртүрлі жағдай емес, мысалы, соны бір жаңағы ол бейненің орнықтыру деген ұғым бар, соны бейненің орнықтыруымыз керек. Ал енді екінші жағдай бар.
кешегі сол 20-шы ғасырдың басында, одан бері қарай, жаңағы Сәкен, Ілияс, Бейімбеттердің фотографиялары бар. Ал бүгін көп бейнеге айналып кеткен, сүрі халыққа таралып кеткен. Олардың фотографиясы бар, өмірде болған өмірде фотография. Екеу-екі басқа. Мысалы, кешегі 2-ші дүниежүзілік соғыстың қаһармандары Әлемі Мәншүктің фотографиясы бар, ана бейнесі мүлдем басқа. Мен бұл жерде нақтылық керек. Бұл жерде нақты, яғни өмірде қандай адам солай болу керек, көрсету керек. Оны идеализация жасау, оны жаңағыдай бір тіпті қатты бейнелеп жіберу, ол шындыққа сәйкес келмейді. Адам бар, ол антропологиясы, түр-тұрпаты қалай бар, солай көріну керек. Бұл мәселеде де өте бір байыптылық керек. Эмоция керек емес, сан қуу керек емес. Бұл жерде сапа керек, нақтылық керек. Содан кейін ол заттану керек. Оғым бар ма, қалық айтты ма, әрине аңызды, әулелі жерлер деген жерлер бар, бірақ соның заттануы, соған байланысты бір белгілер керек. Белгінің де әйтеуір тарсылдатып еске шық қоя беруден ештеңе шықпайды. Біз оны енді өздеріңіз елестетсеңіздер, мыңдаған тұлғаларымыз бар. Бүкіл қаланың мыңдаған тұлғаларының ескерткішін жасап тастасақ не болады? Сондықтан жинақты бейнесі керек. Мысалы айтайық, бүкіл жырауларды тек Асан қайғының немесе жаңағы Бұқар жыраудың бейнесімен бүкіл жырауларды қалпына келтіруге болады. Батырларды да бүкіл батырлардың бейнесінен жаңағы Қаракерей Қабанбай немесе Бөгенбайлардың, Наурызбайлардың бейнесінен жинақтап көрсетуге болады. Бүкіл батырларға әрқайсына бір бейне жасау деген немесе монументалдық дүние қою керек, символдық дүние қою керек. Сол бәрі жинақы болу керек. Ал енді әр бас-басына ескерткіш қоя беру, бас-басына тұлғалар қоя беру деген ол аса мен оны мәнді деп ойламаймын. Ол талғамсыздықты алып келеді, ол жалпақ шешейлікке алып келеді, ол атағуға алып келеді. Сөйтіп халықтың арасында бір теңсіздіктің бір белгілерін қайта туындатуы мүмкін. Біз одан сақ болуымыз қажет. Тура қазір кезеңде менің әрине өзім салам алаш зиялылары болғаннан кейін сол алаш зиялыларын жаңа заманға бейімдеу, содан кейін бұрынғы айтылмаған дүниелермен байланыста қарау. Мысалы, бірінші дүниежүзілік соғысқа алаш зиялылары қандай дәрежеде қатысты, бұрын азған таяқ дерек болатын. Соны біз соныған байланысты көп дүниелерді қарап жатырмыз. Екінші, сол алаштың тұсында алаш Еуропаға, шығысқа, Жапония секілді елдермен қалай қарым қатынас жасады. Сол кездегі Еуропаға шыққан кітаптарды қарап, даярлап шығарып жатырмыз. Мысалы, Макс Кучинскийдің «Қазақ, дала және адамдар» деген кітабын шығардық. Неміс тілінде шыққан, соны қазір дайындық. 25-ші жылы Лейпциг қаласында шыққан. Содан кейін бар, Уолфорд дейтін ағылшынның бір инженері, мынау Сарыарқада, Жезқазғанда қызмет жасатқан, сол кісі еліне барған кезде 18-ші жылы большевиктер басып алғаннан кейін қашып сол еліне барып, арада біраз жылдан кейін 61-ші жылы бір кітап шығарған екен. Сол кітапты ағылшын тілінен қазақ тіліне аудардық. Міне осындай дүниелерді енді шыға береді. Алаш деген ол өте бай, кең дүние. Мысалы, мемлекеттік мынау комиссия бар ғой, қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссия. Соның жұмысында да қызмет жасады. Сонда мысалы, мына Карлактың жаңағы іс қағаздарын қарау дегенде қанша түрлі тағдырлар. НКВД-ні біз айтамыз, НКВД-нің өзінің ішіндегі тағдырлар. Бірін-бірін ұстағаны, бірін-бірін қинағандар. Бұл ар жағында мынандай әскери жаңағындай тоталитарлық система жүйе адамның тағдырын қалай сынайды, қалай құрбан етеді, қалай тәлкекке салады. Осы дүниеге байланысты ойлар бар. Аты Қалел дейтін азамат, Баянауылдың азаматы екен. Бірінші репрессия кезінде Кавказға барып қашады. Кавказдан кейін Кавказдан ұстап алып кеп Қарлаққа салады. Қарлақтан тағы қашады, қайтып ұстайды. Мен бір қарасаң, бір адамның тағдыры, ол неге Кавказға қасты? Ол мүмкін мына жақтан ұсталмаймын деп ойлады. Мен осындай бір қызық-қызық тағдырлар бар, шыға береді. Бұның барлығы да бір қазақ тағдырының бұл тәркекке сондай болмас еді ау деген сияқты. Екінші мысалы, бұл үлкен ғалымдарымыз толғандырып жүрген мынау Түркістан легионына байланысты мәселелер. Түркістан легионы біз әлі де ақталмай келе жатқан дүние азаматтар. Олардың кінәсі неде? 18-дегі, 19-дағы балалар барды,
Бүкіл жаңа власып сияқтылар жаңағы миллиондаған әскерлер тұтқынға түсті. Солардың арасында түсті. Одан кейін көрген азап, қайтып келеді де азапталады, қайтып барады азапталады. Осындай тағдырлар, бұның алашпен тура қатысы бар, тікелей қатысы бар. Осындай дүниелерді қайта сараптау өте біз үшін маңызды. Бізде алаш зиялылар жалпы әскер, алаш полкі деп айтамыз, алаштың әскері, алаш республика деген ұғым, мемлекет деген ұғым, соның шарттары бар. Жері болу, тілі болу, жаңа әскері болу деген территориясы, осының бәрі алашта бар. Сондықтан да әскер әнені болды, бірақ бұл әскер, оны біз қалчақпен байланысты болды, басқамен байланысты, сонда алаш зиялылары, әрине, әскери қай жерде мықты, өздеріне ықпалды, немесе солармен сыбайлас, соларды шақырып алып кеп, әскерін оқытқан офицерлерді. Сонымен бір, қазіргі орталық Азия дейміз, қазіргі Өзбекстан территориясындағы, Тәжікстан территориясындағы басмашылық қозғалыс, солармен байланысты болған. Оның бәрі де елді азат ету, большевиктерден құтылудың әңгімесі ғой. Мағжан да барған, Мұхтар да барған басмашылардың арасында. Тіпті большевик жаңағы коммунист деп жүрген Тұрар да солармен байланысты болған. Бұның барлығы кейінгі Зәки Валидидің қатиралары дейміз, естеліктерінде шығып жатқан дүниелер. Мына осындай қызық-қызық нәрселер бар. Бұның бәрі де уақыт өткен сайын бәрі де бері қарай шығады, айналымға түседі. Оны зерттеп жасап жатырмыз. Бастырасыздар. Иә, бастырамыз, иә, бастырамыз. Мен барайын аяқ, бітіп қалар еді, жақсы. Рахмет, аға.